Арқалықтың әлеуметтік-экономикалық дамуы тұрақты. Мұндағы өнеркәсіп секторы өндірістің 42% құрап отыр. Көлемі 3,2 млрд теңгеден асып, өткен жылмен салыстырғанда 22%-ға өскен. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар алаңында өткен брифингте қала әкімі баяндады. Толығырақ келесі бейнематериалда. Жыл басынан бері шағын қалада 1000-нан астам жұмыс орны құрылып, жалпы құны 340 млрд теңгеге 3 инвестициялық жоба іске асырылуда. Соның бірі Маятас кластерінің кен орнын геологиялық зерттеу және тау-кен байту комбинатының құрылысы жобасын жеке жауапкершілігі шектеулі серіктестік іске асыруда. Жоба құны 315 млрд теңге. Ол 2027 жылы аяқталуы тиіс. Сол кезде тағы 1200 жұмыс орны ашылмақ. Ағымдағы жылдың басынан бастап геологиялық барлау жұмыстарына инвестор 960 млн теңге жұмсады. Жауапкершілік шектеулі серіктестігі Арқалық қаласындағы қуаты 48 мегаватт жел электр станциясын салу жобасын қолға алды. Құны 24 млрд 300 млн теңге. Іске асыру кезеңі 2024 жылға дейін. 20 жұмыс орны құрылатын болады. Бүгінгі таңда кәсіпорын өндірістік алаңға ұзындығы 3 шақырым болатын кірме жол дайындады. Діңгердерді орнату үшін котлован қазылды. Өңірдің экономикасын дамытудың басты әрі маңызды секторы агроөнеркәсіптік кешен. Оның үлесі 58%-ды құрайды. Осылайша 327 шаруа қожалығы, мемлекеттік емес заңды тұлға болып табылатын 44 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі және жер пайдаланушы 3 заңды тұлға өз қызметін жүзеге асыруда. Есептік кезеңде ауыл шаруашылық тиесілі өнімнің жалпы құны 4,390 млн теңгені құрады, немесе өткен жылғы деңгейге қарағанда 33%-ға өсті. Арқалық қаласының құрамында кіретін 10 ауылдық елді мекеннің аумақтық даму ерекшеліктеріне байланысты аграрлық сектор экономикасы әлеуметтік басым болып табылады. Шағын және орта бизнесті дамыту. Арқалық қаласының кәсіпкерлік секторы негізінен азаматтардың жеке және бірлескен бизнесіне негізделген шағын субъекттерден тұрады. Қала кәсіпорындарының қызметі ауыл шаруашылығы, өнеркәсіп, құрылыс, сауда және көлік салаларын қамтиды. Ағымдағы кезеңде бизнес өкілдерінің саны 2600-ден астам субъектіні құрады. Ол жерлерде 6000-нан астам жұмыс істейді. Мәселен, есептік кезеңде бөлшек тауар айналымының көлемі 2,380 млн теңгені асты, немесе өткен жылдың деңгейіне 20%-ға өсті. Көтерме сауда айналымының көлемі 356 млн теңгені асты, немесе өткен жылғыдан 59%-ға өсті. Қалада білім беру саласына да ерекше көңіл бөлініп отыр. Ағымдағы жылға 6 млрд теңгеден астам қаражат қарастырылған. Мектепке дейінгі тәрбие және оқытумен 1576 бала қамтылған. Жөндеу жұмыстары мен мектептердің материалдық техникалық базасын нығайтуға 183 млн теңге қаражат бағытталған. Алия Құлтанова, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы.